Қаламгер Биаға. Алматыда қазақтың көрнекті жазушысы Бейімбет Майлиннің 125 жылдығына арналған қойылымның премьерасы өтті. Спектакльді жазушының кіндік қан тамған жері Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрының труппасы қойды. Ұлан Нарынбек кеңірек баяндайды. Мұхтар Әуезов театрында ине шаншар орын болмады. Мектеп оқушылары, студенттер мен ақын-жазушылар көп келді. Қойылым Бейімбет Майлиннің НКВД түрмесіндегі азапты күндері туралы. Халқым деп шырылдап жүрген кезде, халық жау атанғандан өткен қорлық бар ма? Спектакльдің қоюшы режиссері Әлия Баймахан, Биағаның рөлінде актер Әлижан Бек. Режиссердің шебер сахналық шешімдері сол заманның қасыретін дөп басқандай, ал актердің өз кейіпкерін аша білуі көрермен көзіне жас әкелді. Егер балаларымды ойлап, жазықсыз жанға жала жауып, мына түрмеден босап шықсам, онда мен кім болғаным? Жанын малынға сатқан тірі өлікпін. Ал тірі өліктің қоғамға, мына балаларға қандай пайдасы бар? Майлин проза, поэзия, драматургия, сатира, публицистика жанрларында қалам тартқан сан қырлы жазушы. Әңгімелері бір төбі. Көрермен мазмұны терең қойылымды табжылмай көрді. Сахна шымылдығы жабылған соң да ұзақ қол шапалақтап қошемет көрсетті. Көңілімізден шыққан сондай көңіліміз босады. Өте жақсы. Бұл қазақтың тарихы. 44 жасында 69 кітап қалдырған екен. Қазақ, орыс, ұйғыр тілдерінде. Өзің замандастар Сәкен Ілиястардың өзі, мына Мұхтар Әуезовтер, Ғабит Мүсіреповтер барлығы Бейімбетті ең өнімді қаламгер деп бағалаған. Бейімбет Майлиннің 125 жылдығына арналған кешке жазушының ұрпақтары да келді. Олар әулеттің басына түскен ауыртпалық туралы айтып берді. Бес баласынан Әукен деген үлкені Шырақной батальонында сол Әукен атамыз хабарсыз кетті. Одан кейін Разия Бейімбет қызы, ана атам, бұлар Разия Мереке Еділ бір детдомда болды, семейде. Сол Разия артынан шешесін тауып алады Қарлақта. Ең кішісі Гүлсім табылмайды. Сол Гүлсімді 15 жасында уже тауып алады. Бұл қойылым Алматыда бір рет қана көрсетілді. Бірақ Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрының репертуарын байытқан айтулы туынды деуге болады. Ұлан Нарынбек, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан.